Израильдің әскери әуе күштерінің шабуылы салдарынан Газа секторының шекарасында үш палестиналық содыр қаза тапты. Израиль қорғаныс әскерінің баспасөз қызметі хабарлағандай, әуе шабуылы содырлар атқан миномет оғына жауап ретінде жасалған. Ал Газа секторында Хамас қозғалысынан кейін екінші орында тұрған Ислам Джихады атты топ өзінің үш мүшесінің қазасын растап отыр. Оқиға Газа секторының оңтүстігіндегі Хан Юнис қаласының іргесінде болды. Ал кеше осы аймақта Израильдің ұшқышсыз басқарылатын ұшағы апатқа ұшырап, палестиналық содырлардың қолына түскен болатын.